Қанат қақты жоба. Ресейдің Санкт-Петербург қаласының нөмірі 32-ші балабақшасы Шиелі аудандағы айналайын балабақшасымен интернет арқылы интеграциялық байланыс орнатты. Жүйелік байланыс мазмұнды өтті. Жүйелік байланыс арқылы біріккен сабақ жүргізуге болады. Мәселен, айналайындықтар қазақтың тұсаукесер рәсімін ресейлік құрдастарына паш етіп таң қалдырды. Мұндай жобалық сабақтар екі ел арасындағы байланысты одан әрі арттыра түседі, дейді қос тарапта бір ауыздан. Балғындар жүйелік байланыс арқылы тіл мен ойды дамытуға, мәдениетті арттыруға, отбасылық құндылықты дәріптеуге, достықты құрметтеуге мүмкіндік алады. Осыған дейін интернет арқылы 6 сабақ өткен, алдағы уақытта жүйелік байланысты одан әрі дамыту күн тәртібінде. Балаларға полимәдениеттік тәрбие беру және өлкетану бағыты аясында өте тиімді формалардың бірі деп те айтуға болады. Енді біз осы кезге дейін бұл балабақшамен 6 түрлі тақырыпта жұмыс жасадық. Балалар презентация, фильмдер осы тақырыптарды осындай формаларда көрсетті. Енді алдағы уақытта да біз бұл жұмысымызды жандандырып, педагогтармен бірге бірлесіп көрсетпекшіміз.